Сәлем достар, бүгін біз сіздермен самса дайындаймыз. Ол үшін 200 грамм сары май қосамыз, жарты қасық тұз қосамыз, 1 шай қасық қопсытқыш қосып, 450 грамм ұн қосамыз. Барлығын жақсылап миксерлейміз. Миксерлеріміз болмаса, онда қолмен үгетуге болады. Міне осындай болып шығады. Енді үстіне 200 грамм қаймақ қосамыз. Жақсылап тұрып қамыр елейміз. Міне осындай қамыр болып шықты. Енді салмасын дайындаймыз. Менде мұнда 500 грамм тауықтың еті. Мен қолмен турап салдым. Және 1 чеснок қосамыз. Және 1 пияз қосамыз. Сосын қалағандарыңызша тұз және қара бұрыш қосамыз. Жақсылап бәрін араластырамыз. Енді қамырымызды жаямыз. Міне осылай қып мен жайдым. Енді ішіне салмасын саламыз. Міне осылай саламыз. Сосын осылай видеодағыдай істейміз. Міне осылай барлығын істеп шығамыз. Міне бізде осындай болып шықты. Үстіне енді жұмыртқаның сарысымен жағып шығамыз. Және духовкаға жібереміз. Міне осындай әп-әдемі болып шықты. Дәмі деген керемет. Дайындап көруге кеңес беремін.